Енді спорт ақпараттары. Сарағаш ауданда бокстан жасөспірімдердің арасында 2-ші республикалық турнирдің түңілігі түрілді. Бұл бәсеке Қазақстан республикасының қайраткері КСРО-ның бірнеше дүркін чемпионы Марат Жақсыбаевты еске алуға арналды. АқШ құрама командалар арасында бокстан өткен 1-ші кездесудің жеңімпазын дәріптеуге арналған сайыс туралы келесі бейнематериалда. Марат Жақсыбаевтың женісті жолы сонау 1968 жылдан бастау алды. 48 келеде Алматы қаласында өткен Қазақ кісірінің женіпазы. Туғанның ауза ашылғандай, одан кейін 1968 жылы кісіро чемпионатының қола, 1969 жылы алтын жүлдесін алды. 5-ші кісіро қалықтар спартакиадасының қола жүлдегері. Сро кубогының женіпаз екенінде бүгінде біреу білсе, біреу біле бермейді. Одан әрі тізе беруге де болады әрине. Сроның ең бір шебер боксшылар деп айтсам болады. Оның техника жағынан, оның рингтегі жүріс тұрысы соның бәрі ерекше тұғын. Ол біздің Қазақстанда сонда басты екеу еді, біреу Серік Қонақбай, біреу Марат Жақсыбаев тұғын. Кейінде мәкен елге оралғаннан кейін біздің облысымыздың бокс саласында қосқан еңбегі өте зор. Жасөспірімдер арасында өткен бұл сайысқа республикамыздың Алматы, Жамбыл, Қызылорда, Атырау, Ақтөбе сынды облыстарынан қатысушылар келген. Олар сағадай сай екенін көрсетті. Осыған дейін талай бәсекеде топ жарған 116 спортшы 13 салмақ дәрежесінде өзара мықтыны анықтады. Ең бастысы мынау біздің жастарымызды спортқа тарту, солардың ішінен келешекте үлкен чемпиондарды тәрбиелеу деген сол маңызда болып жатқан шара. Бұйыртса, аудандағы спорт саласын дамытуға мүмкіндік мол. Осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстар жүйеге түскен. Өздеріңіз білесіздер, Сарағаш ауданында биыл Құдай қаласа біздің жаңа стадионымыз бітеді. Осыдан кейін біз енді осы жастарымызды соған тәрбиелеуге күш жігерімізді саламыз. Жергілікті бюджеттен көптеген қаржыларды аударып жатырмыз. Барлық жағдай жасап, мына адам қазақ айтады ғой, елдің атын ел шығарады деп. Осы сіздерден үлкен үміт күтеміз. Бәсеке тартысты өтті. Бақ пен бабы қатар сыналған спортшылар жеңіс үшін бәрін салды. Бұйыртса, дәстүрлі турнир алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Сарағаш ауданынан Гүлмира Оңласбек, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.